Менің алдымда тізе бүгіңдер. Мен сендерге айттым. Тізерлеңдер! Осылай істеу қиын ба сендерге? Бұл сендер үшін қалыпты жағдай емес пе? Адамзаттың жасырын мәні осы. Құлдықты қалау емес пе? Еркіндіктің жарқырауы, билік үшін, даралық үшін күресте өмірден ләззат алуға кедергі болады. Сендер бұл дүниеге тек бағыну үшін жаралғансыңдар. Ақырында әрдайым тізе бүгесіңдер. Сен сияқтылардың алдында емес. Мен сияқтылар енді жоқ. Сендейлер әрдайым табылады. Қалайық, мына шалға қараңдаршы. Бұл сендерге сабақ болады. Мен Германияға соңғы рет барғанымда бәріне үстемдік жүргізіп тұрған біреуді көрдім. Және біз бір-бірімізді түсінбедік. Солдат! Уақыты біткен адам. Менің уақытым мұнымен біткен жоқ. Тізе бүк. Бүгін емес. Агент Романов, мені сағынып қалған шығарсың. Жүрісіңді дұрыс жаса. Жақсы жүріс. Мистер Старк. Капитан.